Сәлем достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Біз сіздермен бүгін не жағдайында чипсыдан айтын боламыз, ал ендеше кеттік. Және де достар, біз картошкамызды осылай ашып аламыз. Сосын оны жуып аламыз. Және достар, бізге осындай картошка кескіш керек болады. Міне, енді осыны басындағысын алып, пышағымен кесіп аламыз картошкамызды. Ол пышақпен кессеңіздер де болады, если жоқ болса, жұқалап, әдемілеп. Достар, мінекей біздің картошкалар, міне, және де бізде осылай болып шықты. Бұны біз картошкамызды алып, бір ыдысқа салып аламыз. Содан соң оған әкеліп, міне осындай тұзды салатын боламыз. Осылай салып аламыз, сосын ары қойып біз картошкамызды жуатын боламыз. Және парақ алып, сол жуып алған картошкаларымызды бір параққа жайып алып, оның бетінен тағы да бір парақпен жақсылап басып аламыз, оның суын тартып алу үшін, және күтеміз. Содан соң оны бір тарелкаға алып, жақсылап жайып аламыз, осылай. Оған тұз немесе паприка, приправа қоссаңыздар болады. Біз қатты қосқымыз келмеді, сондықтан да біз тұз қоса салдық. Және достар, ең басында микроволновкаға 2 минутқа картошкамызды қойып аламыз. Содан соң келесі бетіне аударып, тағы да 2 минутқа қойып аламыз. Яғни дәл видеодағыдай. Мінекей достар, бізде дайын болды. Оны орамалмен ұстағандарыңыз жөн. Себебі ыстық, және де абай болыңыздар. Мінекей керемет болып шықты. Мінекей достар, күшті болып шыққан. Сіздерге де жасауға кеңес берем. Қазірде паприка, приправа қоссаңыздар болады, және даусына қараңыздар. Достар, бізде видео соңына жетті. Ұнаса жасап көріңіздер, және де тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Біздерден қолдау күтеміз. Бізде бұл ютубта шыққан алғашқы видео.